Көкжиек күн сәулесін таратқанда, бақыт бар көрінбейтін әр ақ таңда. Біз ұйықтап кеткен жоқпыз мәңгілікке, оятқан сансыз алғыс жаратқанға. Қалдырмас өмір атты жолда жалғыз, барыңды бағала да тәубаңа түс. Жарықты сыйғып беріп, сана беріп, жасаған жоқтан бар қып Аллаға алғыс. Алғыс анаға, алғыс әкеге, алғыс жас пен кәріге. Алғыс бауырға, алғыс ауылға, алғыс елдің бәріне. Көрінсе тіршілікте күндестерің, жөн болар жылы жұмсақ тілдестерің.